Әлімхан Жүнісбек 1938 жылы 12 мамырда қазіргі Түркістан облысы Қызылқұм ауданы Қарғалы ауылында дүниеге келген. 1955 жылы Түркістандағы нөмірі 19 қазақ орта мектебін бітіреді. 1958 жылы Алматыдағы өз армандаған Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университеті филология факультетінің қазақ тілі мен әдебиеті бөліміне оқуға түсіп, 1963 жылы үздік бітіріп шығады. Оқу бітірісімен жас маман қазақтың киелі қара шаңырағы тіл білімі институтына қабылданып, кіші ғылыми қызметкерден бас ғылыми қызметкерге дейін табан аудармай фонетика бөлімінде қажырлы еңбек етіп, іргелі зерттеулері жарық көрді. Ғылыми зерттеулермен бірге бөлім меңгерушісі ретінде ұйымдастырушылық қызметінде қатар атқарды. Кез келген тілдің болмысын, ерекшелігін танытатын, оның құрылымын құрайтын дыбыстық жүйесі ғой. Осы мәселені кәсіби қазақ тіл білімі қалыптасқан кезден бастап дамытып, жаңа зерттеу үдерісіне сәйкес қалыптастырған көрнекті ғалымдардың бірі әрине ол профессор Әлімхан Жүнісбек ағамыз. Шын мәнінде ағамыз осы мәселеге мен әбден өзі бірге біте қайнап тұтасып кеткен сияқты. Шын мәнінде ол кісі осы дыбыстық жүйелік құрылымды жіктеуде еңбегі қандай орасан болса, өзінің болмысы сонымен сәйкес. Яғни ағамыздың ғалымдық тұлғасын былай қойғанда, ол кісіні ерекшелейтін ғалым ретінде әсіресе ол кісінің бір қарағанда қарапайымдылығы, ал сол қарапайымдылығынан туындап жататын ол кісінің ұлылығы және ішкі мәдениеті, парасаты, жаңа ғылыми зиялылығымен астасып жататын. Бір қарағанда осындай зиялы үлкен ғалым бола тұра, жаңа айтып өткенімде қарапайым, ол кісі үлкенмен де тіл табыса алады, жастың да көңілін табады, қас-қабағына қарайды, оған керекті сөз табады. Соның барлығы ол кісінің ішкі жан дүниесінен, ішкі мәдениетінен туындап жататын. Ғылым жолындағы алғашқы қадамы 1964 жылдан басталады. Сол жылы тіл білімі институтының бұрынғы директоры академик Ісмет Кеңесбаев Әлімхан Жүнісбекті Жданов атындағы Ленинград мемлекеттік университетіндегі фонетика зертханасына жібереді. Сол кезде жас зерттеуші Әлімхан Жүнісбек профессор Зиндердің жетекшілігімен фонетика саласын эксперименттік тұрғыдан зерттей бастады. Профессор Әлімхан Жүнісбектің зерттеулерінің біз үшін үлкен екі маңызы бар деп ойлаймыз. Біріншісі, мынау 20 ғасырдың басында қазақ және түркі тілдеріндегі үндестік заңы жойылып бара жатыр, енді біраз жылдардан кейін мүлде жойылатын болады деген үрдіспен келе жатқан кезде 60 жылдары осыған тосқауыл қойып, академик Зиндердің басшылығымен анау Ленинград фонетикалық экспериментті зертханасында үлкен зерттеу жүргізе отырып, қазақ тіліндегі үндесім заңының өте маңызды екенін айтқан ғалым бірінші. Біз мектеп бағдарламасында да, жоғары оқу орнында да мына үндесім заңын көбінесе тіл үндесімі және буын үндесімі деп, оның өзінде де үндестікті алдыңғы буын қандай болса, соңғы буын сондай болады, сондай дыбыстан болады деп қана үйретіп келетін болса, профессор Әлімхан Жүнісбектің зерттеулерінен кейін бұл негізгі қазақ сөзінің, түркі сөзінің негізгі дыбыстық заңдылығы екені белгілі болды. Осы зерттеудің арқасында ағай үндесімнің екі түрі бар екенін, тіл және ерін үндесімі бар екенін, тіл үндесімі негізгі екенін, ерін үндесімі қосалқы екенін, оның таңбаланбайтыны және ол ауызша тілдің фонетикалық норманың негізі болып табылатынын айтты. Екінші бір маңызы
сол жылдары 60-70 жылдары қазірде де бар бізде қазақ тіліндегі дауысты және дауыссыз дыбыстардың саны әртүрлі еді. Ағайдың зерттеуінен кейін қазақ тіліндегі дауысты дыбыстар дәл дұрыс анықталды. Мысалы, 9 дауысты дыбыс бар дегенді ең алғаш сол 68 жылдары айтқан болатын. Одан кейін талай оқулықтар шықты, бірақ бұл зерттеулерге көңіл аударылмай, сол жаз әліпби бойынша дауыстылардың саны 11-12 деп айтылып кетті. Негізінен 9 дауысты дыбыс бар дегенді және оны санамалап айтып берген осы профессор Әлімхан Жүнісбек ағай. Фонетиканы эксперименттік тұрғыдан зерттеуді меңгерген жас маман 1969 жылы «Гласные казахского языка» атты тақырыпта танымал ғалым профессор Зиндердің жетекшілігімен кандидаттық диссертациясын қорғайды. Бұл қазақ фонетика ғылымы үшін қосқан үлесі жаңалығы болды. Араға бірнеше жыл салып, 1989 жылы түркі тілдеріндегі сөз просодикасы және қазақ тіліндегі сингармонизм атты тақырыпта докторлық диссертациясын жаңа бағытта қорғап шығады. Түркі және қазақ фонетикасына елеулі үлес қосқан профессор Әлімхан Жүнісбек сингармонизм заңдылығын теориялық тұрғыдан зерттеп, оның негізін қалады. Қазақ тілі дыбыстарының артикуляциялық қорын жасап, оның сипаттамасын түркі тіл танымында тұңғыш рет ұсынды. Дыбыстардың жасалым, айтылым, естілім, айырым белгілерін алғашқы болып ажыратып, үндесім, үйлесім құрамын анықтап берді. Ғалым түркі әлеміне танымал зерттеуші ретінде фонетика саласында өзіндік орын қалыптастырды. Танымал тілтанушы Зиндер өзінің зерттеу еңбегінде Әлімхан Жүнісбекке сілтеме жасаса, ал ғалым Капыленко ғалымның зерттеулеріне жоғары баға берді. Әлімхан Жүнісбек қазақ тілі грамматикасы академиялық жинағының қазақ тілі дыбыстарына арналған бөлімін жазды. Әлімхан Жүнісбек орфоэпиялық сөздіктің жауапты редакторы, қазақ фонетикасы терминдер сөздігінің, «Гласные казахского языка» атты монографияның, қазақ фонетикасы, қазақ тіл білімінің мәселелері, сингармонология және тағы да басқа іргелі зерттеу еңбектерінің авторы. Профессор Әлімхан Жүнісбектің жетекшілігімен бірнеше ғылым докторлары мен кандидаттары диссертациялық жұмыстарын қорғады. Орыс мектептерінің 1-4 сыныптарына арналған қазақ тілі оқулығын дайындаған авторлардың әдістемелік құралдарын және қазақ тілін оқытудың компьютерлік бағдарламасы мен ойын құралдарын жасады. Қолғанат қондырғыларды қазақша сөйлету мәселесімен айналысты. 2007 жылы Қазақстан Республикасы Білім және Ғылым Министрлігінің ғылымын дамытуға сіңірген еңбек үшін төс белгісімен, ал 2001 жылы ерен еңбек үшін медалімен марапатталды. Қазақстан Республикасы үкіметі жанындағы қазақ жазуын латын графикалы жаңа әліпбиге көшіру жөніндегі ұлттық комиссия жанындағы орфографиялық жұмыс тобы мүшесі ретінде қатысты. Латын графикалы қазақ әліпбиіне қатысты теориялық және практикалық мәселелермен айналысты. Жақсының аты ғалымның хат өлмейді демекші. Әлімхан Жүнісбектің фонетика саласындағы сүбелі зерттеу еңбектері кейінгі ұрпаққа өшпес мұра болып қалады. Әлімхан Жүнісбек ұлы Сауран мен қызы Арманға ардақты әке Шолпан апайымыздың адалды, қамқор жары бола білді. Мейірімді ата ретінде немерелерінің мәңгі есінде қалды.